Маңғыстау облысында 100 миллион жыл бұрын тіршілік еткен алып жануардың қаңқасы табылды. Ғалымдар тасқа айналған плезиозавардың бор дәуірінде жер бетін алып жатқан Тетис мұхитында өмір сүргенін анықтады. Бауырмен жорғалаушының сүйегін Маңғыстау ауданында кен қазып жүрген жұмысшылар тауып алған. Облыстық тарихи өлкетану музейінің қызметкерлері оны қазып алып, мұражайға алып келді. Ресейдегі палеонтологиялық институттың ғалымдарын шақыртып, алғашқы сараптама жасалды. Табылған қаңқаның өте ертеде, бор дәуірінде тіршілік еткен плезиозавр екендігі анықталды. Мынау 100 миллион жыл бұрын өмір сүрген алып теңіз жануарының омыртқасы. Тасқа айналған қаңқа әжептеуір ауыр. Айтпақшы, бұл жануардың салмағы 10 пілдей, ал ұзындығы 12 метрдей болған екен. Жануар сүйегі ғасырлар бойы барқан құмның түбінде жатқандықтан жақсы сақталған. Бұл зерттеу жұмыстарын сәтті жүргізілуіне мүмкіндік берді. Маңғыстауды жұмбақ жайлап аңыз өрген Маңғыстау деп айту тегін емес. Бұдан да үлкен, бұдан да ірі жануарлар табылу әбден мүмкін. Ғалымдар зерттесе, палеонтолог ғалымдар келсе, ақшалай көмек бөлінсе, сол себептен әлі де жануарлардың қаңқасы табылады деген үміттеміз. Жануар қаңқасының тек ортаңғы бөлігі, омыртқасы ғана бар. Әлі мойны мен құйрығын табу керек дейді мұражай қызметкерлері. Олар елімізде жануарлардың осы түрін зерттейтін мамандардың тапшылығына байланысты ресейлік ғалымдардан көмек күтіп отыр. Алдағы күзде әлігі табылған аумақта кешенді қазба жұмыстары басталмақ. Алып жануардың барлық бөлігі түгенделген соң жұртшылық осыдан 100 миллион жыл бұрын тіршілік еткен бауырмен жорғалаушының қандай болғанын көріп тамашалай алады. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, қорытынды жаңалықтар, Маңғыстау облысынан.